Елордада Қазавтожол ұлттық компаниясының экс-басқарма төрағасы Асқар Мұратұлы ұсталды. Ол асары көлемде мемлекет қаржысын жымқырды деген күдікке ілінді. Бұл туралы қаржы мониторинг агенттігінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Сотпен күдіктіге қатысты 2 ай мерзімге күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы санкцияланды. Асқар Мұратұлы 2021 жылдың сәуірінде индустрия және инфрақұрылымдық даму министрінің бұйрығымен Қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы болып тағайындалған. Еске сала кетсек, 6 наурызда Қазавтожол ұлттық компаниясының Астана-Петропавл автожолына жауапты филиалы 605 тасымалдаушыдан негізсіз ақша ұстап келгені хабарланған еді.